Армысыздар, қадірменді көрермен, арнада айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі. Студияда Ботагөз Мәдібек, сурд аударма жасайтын әріптесім Мира Түленқызы. Алдымен аңдатпа. Фосфоршылар сарайы мемлекет меншігіне қашан қайтады? Салбурын мереке ғой саятшыға Түлкібаста саятшылар фестивалі ұйымдастырылды. Шымкентте алғаш рет Юхарк идеялар фестивалі өтті. Осы және өзге де ақпараттар алдағы жаңалықтарымызда. Арыстанбаб кесенесі мен Отырар Төбе қалашығына абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, қыз-қыз қайнайтын туристік кешенге айналмақ. Алдағы қыркүйек айында тарихи орындарды жаңа қырынан көретін боласыз. 2020 жылы ұлы ғұлама Абу Насыр Әл-Фарабидің туылғанына 1150 жыл толады. Осыған орай Отырарда рухани тірліктер қолға алынбақ ниетте. Аудан әкімі Ерлан Айтақанов осылай деп жылдық есебінде мәлімдеме жасады. Шәуілдір ауылында өткен әкімнің қорытынды есебіне Түркістан облысы әкімі бірінші орынбасары Қайрат Нүкенов қатысып, халықтың бағасын білді. Шын беріліп қызықтаған нәрсе ғана жүрекке жетеді. Бұл әлемге әйгілі ойшыл Әбу Насыр Әл-Фарабидің айтқан нақыл сөзі. Ғұламаның туған жерінде билікті тізгінде отырған Ерлан Айтаханов 3 жылда талай тірлікті тындырды. Арғысына тоқтамайық, бергісін баяндайық. 2018 жылы өнеркәсіп саласында 16 миллиард 480 миллион теңгенің өнімін өндірген. Отырар ауданына шетелдік инвесторлар көз тігіп отыр. Жүгері өңдеп зауыт салмақ. Еті тірі, қолы епті әкімнің іскерлігімен ауданға газ тартылып, қазір ішкі жұмыстары жүргізіліп жатыр екен. Тек табиғи отынды тұтынатын тұрғындар ұйымшылдық танытып, тиісті теңгені төлесе болғаны дейді Ерлан Қуанышұлы. Топырағында арыстанбап жатқан Отырар ауданында әлеуметтік экономикалық мәселелер бір ретке келіпті. Абаттандыру бойынша қоғам елді мекендегі арыстанбап кесенесін және Отырар Төбе қалашығының кіреберістегін абаттандыру және көгалдандыру жұмыстары биылғы жылы пайдалануға беріледі. Қыркүйек айларында осы екі нысан аралығын қосатын 1.7 шақырым жалпы көлемі 17-18 гектар жер болады. Аралығында жол бойындағы сервистік орталық салу, демалыстық аймағын жасау, абаттандыру және көгалдандыру жобасы дайындалды. Биылғы жылы осын құрылысына облыстық бюджетке ұсынылды. Бұл жоба қолдау тапқан жағдайда өздеріңіз көріп тұрғандай Арыстанбаб мавзолейін мен Отырар Төбе қалашығын айналасы қосылып үлкен бір туристік кластер, үлкен туристік кешенге айналғалы тұр. Белгілі сазгер Шәмші Қалдаяқов, мемлекет қайраткері Өзбекәлі Жәнібеков секілді талай тұлғалар шыққан Отырар қасиетті жер. Топырағының сол қасиеті әкімге әсер етті білем, жұмыс атқаруда айы оңынан туған азамат. 2016 жылдың қаңтар айында қызметке келген Айтаханов ауыл шаруашылығын алға жылжытып, білім саласында озды. Ең бастысы, жергілікті халықтың көңілінен шығып отыр. Мұны біз есептік кездесуде тұрғындардың сөзінен аңғардық. 2018 жылы армандар жүрген Отырардың өңіріне газ құбыры тартылып, газ келейін деп жатқан ішінде. Міне осындай тынымсыз қызметіне, жоғары ұйымдастырушылық еңбегіне өте жақсы деген баға беріп, қандай мақтаумен тілеу болса да соған әбден лайықты істер азамат ретінде аудан әкімі Ерлан Қуанышұлына рахмет айтып, құрмет көрсетіп қояйық ағайын. Халық үшін есігі әркез ашық. Әлеуметтік желі арқылы жолданған сұраққа ойланбастан жауап қайтаратын басшының бірі дәл осы Айтаханов. Іскерлік пен кішіпейілділікті қатар алып жүрген аудан әкіміне жергілікті жұрт риза. Сырт көз сыншы ретінде осыны байқадық. Еткен еңбегіңізге мынау жаңа ауыз жұрттың арқасында болып отыр деп осы ғой. Өте жақсы деген баға береміз. Осы ынтымақтарыңыз жақсы, абыройыңыз арта берсін, көрігіңіздеріңіз жақсы, абыройыңызға елдің экономикасы көтеріліп, аянбай еңбек етерлеріңізді. Рахмет. Қазіргі таңда өзі ауданымыздың жастары мынау Алматы, Астана қалаларына жұмыс іздеп құрылыс жұмыстарында жүр. Ол жақта да бір шешім деген бір мәселе бар. Онда мысалға бір адам Астана қаласынан я болмаса Алматы қаласынан келеді дағына бір топ ауылдың жастарын жинап бригада құрады. Ол негізі заңды тұлға емес. Ол алда жастармен бірге келісімшарт жасаспай қалады да жұмыс біткеннен соң айлығын ала алмай, еш нәрсе ала алмай далада қалып жатады. Қазір мына Түркістанда Қожа Ахмет Яссауидің мына жанында күлтөбе бар ғой.
сонын қазба жұмыстарына, сонын кәсіпкермен келісіп, азы тиісті, оны жалақсы бар, басқасы бар, оның бәрін айтпай-ақ қойын, ол енді, не, бірақ тиімде бәрі. Сон біздің 15 бала тартылды сөрге. Жыл ішінде тағы 300 адам қажеттілігі бар екен. Соны біз меморандум түзіп, осы балдарды, жастарды біздің Отырар ауданынан 13 ауыл округі болса, 13 ауыл округінен тартасын деп, біз аудан әкімдігі міндеттеме алдық. Дұрыс айтасын, жазғы уақытта біздің жастарымыз ол санау Астанаға барып, Алматыға барып, бір құрылыс жұмыстары жасағанша, мына осы тиіп тұрған Түркістан біздің облысы орталығымызда тура сол жұмысты жасап, үйін салған кезде мына осы демалыс күндері келіп кетуге мына қандай қолайлы жағдай. Отырарда өзекті мәселе жоқ емес, бар. Дихандар су тапшылығын сезініп, шаруасын дөңгелетуге кері әсерін тигізіп отыр. Егер қазынадан қаражат қарастырылса, бұл да шешімін табу керек мәселе. Кемшіліктің барын баяндаған аудан басшысы, амалын іздеп, бар мүмкіндікті жасаймын деп сөз берді. Өткен жыл бізге өте қиын жыл болды. Су тапшылығы, сосын жауын шашым да болмай, жөнді жайылым да болмады. Бірақ мен осы аудан біраз шаруа қожалықтары мына су үнемдеу технологиясын қолданудың арқасында, жалпы бірлік ынтымақтың арқасында біз мына бағанағы бейнероликті көргеніздей жылдың қорытысымен ауыл шаруашылық өнімінің өсу темпін алғашқы үштіктеміз. Ол Түркістан, Кентау, Отырар ауданы болып тұр. Мына қандай қолайсыз жағдай болса да еңбек еткен адам бірлік ынтымақтың арқасында алатын асулары бар. Сол себепті бірінші кезекте бұл аудан тұрғындарының еңбегі. Мен сіздерге осы сәтті пайдаланып өз атынан, облыс әкімдігінің атынан өз ризашылығымды білдіргім келеді. Рахмет сіздерге. Биыл жастар жылын Отырар ауданы бәз-баяғы дәстүрші емес, өзге қырынан ескермек. Көздерінде жалын, жүректе оты бар жастарға сағаттап жиын ұйымдастыруды доғарып, жұмыспен қамтуды жоспарламақ. Өткен жылы өткір ісімен көзге түскен Ерван Қуанышұлы сөз соңын: «Ауыз біршілікте болсақ, біз бағындырмайтын белес болмайды» деп аяқтады. Есептік жиыннан байқағанымыз, Отырар ауданының халқының көңілі тоқ екен. Ерван Қуанышұлы жылдық есептегі жұмысын бұл халықтың бірлігінің, ынтымақтың арқасында деп түйіндеді. Келер 2020 жылы ұлы ғұлама Әбу Насыр әл-Фарабидің дүниеге келгеніне 1150 жыл толмақ. Осыған байланысты киелі Отырар ауданында атқарылар жұмыс көп, яғни рухани тірліктер бойынша түрлі іс-шаралар ұйымдастырылып, туризм бағыты дамымақ. Бағлан Байкөбекқызы, Ағабек Қазанбай, Ақжол Рахманқұл, Айға қоғамдық телеарнасы. Күні кеше Түлкібас ауданында Салбурын мереке ғой саятшыға атты облыстық деңгейде фестиваль өтті. Алатаудың етегінде ұйымдастырылған фестивальда ұлттық спорт түрлері кеңінен дәріптеліп насихатталды. Облыстың барлық аудандарынан келген спортшылардың өнерін тамашалауға Түлкібас ауданының әкімі мен және өзге де қоғам қайраткерлер қатысты. Толығырақ фестиваль барысына куә болған тілші тарқатады. Алатаудың баурайында Ақсу жабағылы қорғының қойнауында Салбурын мереке ғой саятшыға атты фестиваль өтті. Ең алдымен Салбурын сөзінің мағынасын ашып алсақ. Бұл аңаулау кәсібінің бір түрі. Аңаулау маусымы басталғанда аңшылардың топтасып, аңы мол жерге сапар шегуі. Ол аңшылық топта құсбегілер, саңлақ саятшылар, құралайды көзінен атқан мергендер, тіпті әнші ақындар да болған. Топ арасында міндетті түрде аңшылыққа қызығатын жас балалар да жүрген. Бұл дегеніміз асыл дәстүрді кейінгі ұрпақ үйретудің маңыздылығын көрсетеді. Міне, бүгінгі Түркістан облысындағы шарада осындай ата-баба салтын қайта жаңғыртып, дамыту мақсатында өткізіліп отыр. Ақсу жабағылы ұлттық паркінде өткізілген мәдени шара облыстық көрме орталығының туындыларын тамашалаудан бастау алды. Тізілген көрмеде саятшылыққа қажетті қарулар мен құрал жабдықтар таныстырылды. Ертедегі аңшылардың қолданған заттары тарихи музейде жақсы сақталған екен. Назарларыңызға сонда ерекше бөлшектерін бірі бұл терден жасалған кісе белдіктер. Өздеріңіз байқағанда қалташалары бар, шаппа, пышақ деп жатады ер кісілер, үнемі қалтасынан тастамаған осыған дейін, сонда шаппасын салып қоятын, өте
осы аңшылықта ең керек дүниелердің бірі болып табылады. Сонымен қатар аттың әбзелдері, мойындығы. Ең көне қорық саналатын Ақсу Жабағылының етегінде өткен фестивальда облыстың барлық аудандарынан келген саятшы, құсбегі, аңшылар қаз қатар қос тігіп, сонда өздерінің еңбектерін қойған. Көрмеден кейін әр өңірден жиналған спортшылар келген қонақтарды өз өнерімен баурады. Қырағы бүркіттер қоян, түлкі аулап жатса, жеті қазынаның бірі саналатын тазыйт өзінің жылдамдығымен дүйім жұрттың және төрешілердің жақсы бағасын алды. Сонымен қатар аударыспақтың қаршыға ұшырудың шебер спортшылары да қалыспай кең далада қазақшылықты дәріптейтін әдістерін көрсетті. Облыстық деңгейде алғаш рет ұйымдастырылған фестивальда тарихи қойылымдар орын алып, ұлттық аспаптар мен әуезді әндер орындалды. Шараның басты қонағының бірі болған Түлкібас ауданының әкімі Нұрбол Тұрашбеков бүгінгі жиынның маңызына тоқталып, ұлттық спорттың жанашырларына сәттілік тіледі. Біз бүгін өздеріңізбен бірге Түркістан облысының шығыс қақпас саналатын Түлкібас ауданындағы Алатау мен Қаратаудың түйіскен төрінде елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында облыс әкімімізі басшымыз Жансейіт Қансейітұлы Түймебаев мырзаның бекіткен жыл он екі айғы іс-шарасының бірінші іс-шарасы Салбурын мереке ғой саятшыға атты мерекелік іс-шараға жиналып отырмыз. Бүгінгі іс-шарада ата-бабамыздың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын ары қарайғы насихаттау мақсатында жастарымызды өнерге баулу мақсатында біршама оң нәтижелер беріледі деп күтілуде. Осы фестивалімізге облыс әкімі шығып іс-шарамен шығуына байланысты өздеріңізден кешірім сұрап, дұғай сәлемін жолдап, барлықтарыңызға дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, бастарыңызға бақыт тілеп, ерлеріміз аттан түспесін, қазанымыз оттан түптесін деп, тек жақсы күндерде, мерекелі күндерде жинала берейік деп тіледі. Мереке құтты болсын, құрметті ағайын. Мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру және ұлы даланың шеті қырымы қаласы аясында өткен тартысты жарыстың қорытындысымен жеңімпаздар аудан әкімінің қолынан бірінші, екінші, үшінші орындармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бүркітшілер сайысының бірінші орнымен Құсбегі Күйенов Бағдат марапатталады. Созақ ауданы. Бүгінгі жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Құстарымыз жақсы ұшты. Мына бүркіт бүгін жүлделі қайттық. Бір орынмен екінші орын алдық. Ұйымдастырушы тарапқа алғыс айтамыз. Құстар жақсы ұшты, аңға түсті. Қолға шақырдық, одан жаңағы жоғары ұпаймен қарсақ финалға шықтық, қарсақ алдырды. Қарсақты бір промокпен жіберіп алдық, одан екінші орын болып қалды. Мына бүркіт Қаратудан алған Ботақара деген жерден сол жерген құрметіне Ботақара деп қойдық. Бұл қазір төртте ұядан қыздан ағамыз. Бір жағынан хобби, бір жағынан әрине осы ұлттық өнерді дамыту ғой. Аталарымыз осы өнеге табыстап кеткен де бізге. Төле би ауданы Кеңесар қауылынан келіп отырмын. Бүгінгі жарысқа тазы и бүркітпен келдім, бірақ бүркітім ұшпады, сонымен бірінші орын тазымен алдым. Тазға бірінші жылдамдықтан жарыстырды. Жылдамдықтан бірінші келді. Финалға шықтым. Финалда қарсаққа жіберді. Сол қарсақты алды. Бұл тазы деген ата-бабамыздан келе жатқан ит, жеті қазынаның бірі дейді ғой. Бұл тайған жасы 3 жаста. Бұл тазының бірінші мәрте жарысқа қатысып отыр. Бірінші жарысқа қатысып, бірінші орын алып, елге абыроймен қайтып отырық. Иә, даладағы кіндігі байланған қазақ үшін саятшылық өнері сол кездерде де көшпенділердің ермегі мен нәпақасы ғана емес, нағыз өнердің бірі болған. Осынау саятшылардың батырлығын бағалап, бабалардың дәстүрін жалғап келе жатқан бүгінгі ұрпақ мирас болған аманатты ақтап келеді. Керемет таудың бөктерінде үлкен бір іс-шара өтіп жатыр. Мынау
салтымызды дәріптеп, бұрыннан келіретқан атабамымыздан қалған маңшылық, түлкі өсіру, мынау құс салу, осында мәселелерді бүгін мына үлкен Түлкібас ауданында өткізіп отырмыз. Құрметті ағайын, Түлкібас ауданының орны бөлек. Бұл біздің керемет жерде, табиғи жақсы жерде орналасқан аудан. Салбұрын мереке ғой саят шыға, жақсат, қыран, бүркіт, бойлар шыңға, ер жігіттің ептілігін дәлел дейтін бұл өнер халқымыздан қалған мұра. Топтасып аңшы қауым құсбегілері бұл топта әнші күйші жыр тербеген, қыс маусымы кезінде сапар шеккен саятшылық атадан қалған өнер. Сол өнерді ұрпағы кең жалғауда, Алатаудың етегінде той болғанда бас қосты Түркістанның бір қауымы Ақсу жабағылының қойнауында. Аруна Пернебек, Халымжан Ерназаров, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы. Татулықты ту еткен Түркістан облысында түрлі этнос өкілдері шоғырланған. Соның ішінде мыңға жуық өкілі бар Вайнах Шешен Ингуш этномәдени бірлестігі. Осы ретте Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Ахмет Муратов әр аудандағы Шешен Ингуш азаматтармен жүздесті. Көзделген мақсат ұлтаралық татулықты сақтап, түркі әлемінің рухани астанасы Түркістанның гүлденуіне атсалысу. Сондай-ақ бұл басқосуда жастар арасында ұлттық құндылықтарды дәріптеу мен алда ұйымдастырылатын мәдени іс-шаралар жайы сөз болды. Қазіргі бүгінгі айтылып атқан мәселе, мынау қазіргі 20 жыл бұрын Астананы қалай бастасақ, сол кезде Астанаға барғанда қандай қиындықтар бар еді, бүгін қандай соның берген нәтижелері бар мәселені Түркістанда бүгінгі барған кезде сондай болатын болса, ол 20 жыл емес, 5-10 жылдан кейін танымай қаласыздар мәселе деп атқан. Сөйірден әйтеуір мынау іскерлік мәселесімен қандай да болса бір бизнес саласы ба, басқа салаларда, қызмет көрсету салаларында барып жұмыс істеуге осы мәселелерді жастарды шақырып отырмыз. Әрине, енді мына Түркістан облысында осы мәселелермен біз тиянақты айналысып та келатырмыз, айналысамыз бұл мәселелермен. Себебі мынау бүгінгі тұрған ғимаратымыздың өзі осы барлық облыстық, қалалық этномәдениетті бірлесе отырып, бірлесе іс-шаралар өткізе отырып, осы ел бірлігіне бағытталған, мемлекет тұрақтылығына жаңа айтылып өткен ұлтаралық келісімге бағытталған іс-шараларды жыл бойы өткізіп отырады. Уже на протяжении многих лет шымкентцы доверяют здоровью своих глаз салону оптики «Мегаоптика». Ведь квалифицированные специалисты проводят диагностику зрения на высокоточном японском оборудовании. Здесь отличные квалифицированные врачи, которым я доверяю свое здоровье. «Мегаоптика» всегда готова предложить оптические новинки от знаменитых мировых производителей. Из такого большого разнообразия оптических и солнцезащитных очков клиенты оптики могут выбрать то, что им точно подойдет. «Мегаоптики» нас всегда радуют большие скидки, акции и широкий ассортимент. Для пенсионеров в нашем салоне оптики действуют акции. При заказе очков оправу дарит в подарок. Спасибо «Мегаоптики» за бесплатную оправу. Пройти комплексную проверку зрения, приобрести очки, оправы или линзы горожан и жители города приглашают по адресу проспект Республики 10. Сохраняйте здоровье своих глаз на долгие годы вместе с «Мегаоптика». Мегаполис жаңалықтарына ойыссақ, «Юхарт идеялар фестивалі». Шымкентте алғаш рет 24 сағат ішінде шығармашылық жұмысын іске асырып, жоба әзірлейтін жастардың сайысы бастау алды. Қалқаралық деңгейде өткізіліп отырған жаңа форматтағы жарысқа 1600-ге жуық жастар қатысып, бүгін негізгі тапсырмаларын алды. Қала әкімдігінің қолдау көрсетуімен «Юпроджекс» қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткізіліп отырған фестивальдің бүгінгі салтанатты ашылуына Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Қайрат Нұртайға қатысушыларға сәттілік тіледі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2019 жылды жастар жылы деп атады. Осыдан бастап, қазіргі таңда жер-жерлерде идеясы үздік белсенді жастарға барынша қолдау танытылып, жобаларын ашық жүзеге асыруына мүмкіндік беріліп отыр. Бүгінгі «Юхарк» идеялар фестивалі де соның кезекті бір дәлелі болса керек. Бұл сайысқа 1600-ге тарта адам қатысса, соның тең жартысы жастар. Өзіңізге белгілі Шымкент қаласы осы 2018 жылы бөлігі мегаполис болып, республикалық деңгейдегі үш қалалардың қатарына енді. Одан
өзгерістер, жаңалықтар болып жатыр. Бүгінде өтіп жатқан іс-шараның бірі сол осы үлкен мегаполистердің көрінісі. Шымкент қаласы үлкен мегаполиске айналған бірі. Жастар да одан қалмай. 200 мыңнан астам жас бар Шымкент қаласында. Сол үлкен ИХАП деген Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылған жарыс 24 сағат ішінде өткізіліп тоқтатылады. Яғни 2 күн ішінде әрбір идея авторы немесе команда өздерінің негізгі бағыты бойынша фильмдер әзірлейді. Ол Шымкент қаласы туралы. Түнмен ұйықтамауға да болады. Өйткені біздің қалағанымыз адамдар ұйымшыл, достармен бірге жұмыс істеп, түнмен жұмыс істеп, ертесіне дейін дайындап бір жұмыс бітіру керек. Бір істі соңына дейін апару керек. Міне, ертең түсте бастап, түскі 12-ден бастап кешкі 5-ке дейін жюри болады. ЮХАРК ақпаратты технологиялар, кино және бейне, контент және медиа, кәсіпкерлік бағыттарын қамтиды. Әрбір жанның шығармашылық идеясын жүзеге асыру мақсатында ендігі бұл фестиваль жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілмек ниетте. Ал жеңімпаз деп танылғандарға демеушілер тарапынан қомақты бағалы сыйлықтар қарастырылған. Ұлдархан Олихан, Ғыза Қалым және Назаров, Айға қоғамдық телеарнасы. Қылмыссыз жарқын болашақ. Осы тақырыпта үшінші мегаполистегі білім беретін мекемелерде 10 күндік профилактикалық іс-шарасы өтті. Шымкент қаласы білім басқармасының мамандары ата-аналар мен оқушыларға 10 күн бойы 10 түрлі тақырыпта жұмыстар жүргізген. Ондағы мақсат жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтың алдын алу. Осы орайда 80-ші мектеп лицейі қабырғасында 10 күндіктің қорытынды жиыны өтті. 10 күндіктің соңғы 10-ші күніне арналған тақырып бос уақытты тиімді пайдалану. Бұл күні номері 80-ші мектеп лицей қабырғасында ауқымды іс-шара ұйымдастырылды. Соның аясында 7 түрлі мектептен келген оқушылар арасында робот-спорт сайысы өтті. Жас буынның жаңа технологияны игеруге деген ынтасын арттыруға бағытталған сайыста оқушылар өз қолдарымен құрастырған роботтармен берілген тапсырмаларды орындады. Сондай-ақ келген қонақтар оқушының бос уақытын тиімді өткізуге арналған үйірмелер жұмысымен танысты. Жалпы 10 күннің ішінде ең бастысы бұл жерде ата-аналар мен мектептер арасында өте тығыз байланыс орнады. Бұл 10 күннің ішінде біздің байқағанымыз ата-аналарды неғұрлым мектеп қызықтырған сайын, іс-шаралар ұйымдастырған сайын енді әркімнің бала үшін барын береді ғой. Сондықтан ата-аналар тарапынан да біз ерекше қолдау көріп отырмыз. Бұл бізді әрине ары қарай қанаттандырады. Себебі келешекте де осы жұмысты тек қана ресми іс-шара үшін емес, бір есеп жасау үшін емес, үнемі өткізіп отыруымыз қажет екен. Сондықтан жалпы мына қоғамда Шымкент қаласында бір руханиятты қалыптастыру, сонымен қатар бір қоғамдық ой қалыптастыру үшін мектептердің алатын, білім беру ошақтарының алатын орны ерекше болып табылады. Сонымен қатар ең бастысы біздің стратегиямыз бұл Шымкентте білім бренд. Яғни білім саласында жүрген әрбір азаматқа, әрбір ұстазға құрмет болуы тиіс. Ұстаз мәртебесіне қатысты заң бүгінгі таңда талқылануда, жобасы бүгін дайындалды. Сондықтан ата-ананың, жалпы қоғамның ұстазға деген құрметін арттыру, бұл жұмыстардың барлығын біз бірлесе отырып жүргіземіз. Елбасы еліміздегі мектептердің білім беру деңгейін Назарбаев зияткерлік мектебінің деңгейімен теңестіруді тапсырған болатын. Осы орайда аталмыш мектеп ұжымы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебімен меморандумға отырған. Осы келісім аясында 8 және 10-шы сынып оқушылары арасында цифрлық Қазақстан тақырыбында интеллектуалды марафон өтті. Онда екі мектептің атынан сайысқа қатысушы оқушылар түрлі сұрақтарға жауап беріп, цифрландыру бағыты бойынша жаңалықтарын ортаға салды. Сол меморандум аясында қазір қаланың 10 мектебі осы біздің мектепке белгіленген болып, сол соған жоспар түзіліп, сол жоспар аясында көптеген ауқымды жұмыстар атқарылады. Және ол дегеніміз тек қана сол 10 мектеп аясы, 10 мектеппен ғана жұмыс жалғастыруымыз, кез келген осы бізбен жұмыс жасаймын деген мектеппен, қала мектебімен біз жұмыс жасап отырмыз. Бүгінгі сол шараның бірі цифрлы Қазақстанға байланысты жаңағындай бір интеллектуалды конкурс өтіп отыр. Соған да біздің оқушылар да қатысып жатыр. Осы мектептің оқушылары қатысып жатыр. Енді қазір өздерінің, мен ойлаймын, кез келген мекеме бірін-бірінің тәжірибесімен танысқан өте
Білім бақтың жібермейтін қазығы, білімсіз бақ әлдекімнің азығы. Бұл қазақтың ұлы жазушысы Мұхтар Әуезовтің сөзі. Нарықтық қоғамда бәсекеге қабілетті тұлға боп қалыптасуға ұмтылған жастардың қатары артса, еліміздің еңсесі биіктеп, тәуелсіздігіміз баянды болары анық. Нұржан Әбдіманап, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы. Еліміз тәуелсіздігін алған жылдары бірқатар ірі кәсіпорындар мен мәдени ғимараттар жекенің меншігіне өткені белгілі. Оның ішінде бір кездері Шымкент қаласының көрікті мекені болған фосфоршылар сарайы да бар. Бір кездері түрлі мерекелік шаралардың ордасына айналып, шаһар тұрғындарының жиі келіп серуендейтін жері болған ғимараттың бүгінгі жағдайымен әріптесім танысып қайтты. Бұл ғимарат 1983 жылы іргесі қаланған фосфор сарайы. Кезінде Шымкент қаласына көрік беріп тұрған бұл ғимаратта ауқымды концерттер ұйымдастырылатын. Кейіне жекен меншігіне өткеннен кейін терезесі шытынап, қабырғасы қақырап, дәл мынандай күйге түсті. Жаздың жайма шуақ күнінде айналасы күл қоқысқа толып, тұрғындардың демалуына қолайсыздық тудыратын тағы да бар. Кеңес одағы кезінде Шымкент қаласы фосфордың үштен бірін шығарған. Еткен есел еңбектер еш кетпеді. Нәтижесінде 1983 жылы Асанбай Асқаровтың бастамасымен қаланың орталығы 15-ші ықшам ауданынан фосфоршылар сарайы салынды. Сол жылдары бұл ғимарат облыстағы ірі мәдени ошақтарының бірі болған. Алайда іргесі қаланғанына 36 жыл өткен фосфоршылар сарайының бүгінгі ахуалы көңіл қынжылтады. Қабырғалары қаусап, шатыры шұрық тесік болған ғимараттың бұл сыйқына көңілі толмайтын тұрғындар жетімнің күйін кешті дейді. Фосфор мәдени сарайын елге белгілі Асанбай Асқаров деген ағамыз социалист еңбегері осы фосфор мәдени сарайын салып, бүкіл Шымкент халқы осында кеп концерттерін бәрін көретінбіз. Москва, Ленинград, Ташкенттерден бәрі келетін, кіріп сондай рахаттан концерттер көрдінбіз. Есігінде фонтандар, светтер жарқырап тұратын, бір сондай бір керемет халықтың демалатын жері еді. Заманның жағдайы ма білмей қалдық қалай болғанын. Осы фосфор мәдени сарайы егес қалды. Қазір кім көрген керек ағашын кесіп алып кетпеттір, фонтандар істемейді, тас қараңғы түнде жүр қорқамыз. Қазір мынау фосфор мәдени сарайында бірде бір отыратын орындықтар жоқ, адам жүретін жер жоқ. Мұнда ит, шошқа, иттің бәрі өшеде жүреді. Бірақ ішіне кірсеңіз, көзі оң жақ солдан тайтан да кірсе жылап шығады оның ішіндегі жағдайлардың бәрін. Ғимараттың бүгінгі жағдайымен танысу үшін арнайы барғанымызбен нысанның ішіне кіруге мүмкіндік болмады. Яғни мәдениет сарайы әлі де жекенің меншігінде болған соң түсірілімге рұқсат жоқ. Кезінде әуезді әндер шырқалатын фосфоршылар сарайы бүгінде мүлгіген тыныштықта тұр. Көздің жауын алатын айналасындағы субұрқақтар істен шығып, әсем ағаштар қураған. Бір кездер дүркіреген мәдениет сарайының бұл күйі жанға батпай қоймайды. Бұл тұста тұрғындар ғимараттың қайта мемлекет меншігіне өтуін сұрап, қала әкімі Ғабидолла Абдрахымовқа хат жолдапты. Қала әкімі Ғабидолла Абдрахымов, осыны қала меншігіне аламыз, жақсы саябақ істейміз ағай. Сіздің айтқаныңызға рахмет. Осындай елге жан ашитын ағалар көп болса екен, вот сізге рахмет деп маған сөйтіп айтты өзінің кабинетіне бөлмесіне барып айтқанымды. Сондықтан мен әлі ол кісіге үлкен рахметімді айтып отырып, жас жігіт қаланы көркейтуге Лас Вегас қалатын, Қазақстан Лас Вегас болатын қалаға жеткізіп шығар деген ойым бар. Ендігі жерде көптің арыздануымен мәдени ошақ қайта мемлекет қарауына өтпек. Бұл бастама жүзеге асқан жағдайда фосфоршылар сарайы қайта гүлденіп, миллионды қаланың көрікті мекендерінің біріне айналады деген сенімдеміз. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Шымкент қаласынан шеткерде жатқан Абай ауданының Ақтас және Ақжар елді мекендеріне әлеуметтік қоғамдық көліктер қатынауда. Ал ол үшін бюджеттен 80 миллион теңге субсидия беріліп жатыр. Бұған дейін автобус мәселесі күрделі болып келген аймақтарға барып келу қиындап, қоғамдық көлік мұнда атымен болмайтын. Ендігі жерде номері 147-ші әлеуметтік қоғамдық көлік әр 20 минут сайын Ақтастағы жолаушы тасымалымен айналыспақ. Шымкент қаласының аумағының өсуіне байланысты қазіргі таңда бірқатар шет жақтағы тұрғын алаптардың ішінде қоғамдық көлік мәселесі өз шешімін тауып келеді. Соның дәлелі Ақтас және Ақжар елді мекендеріне әр 20 минут сайын жүргізіліп тұратын мына автобустар әлеуметтік бағытта бүгін тұрғындарға қызмет көрсетіп жүр. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, жолаушылар ағыны өкінішке орай сәл төмендеу. Оның өзінің есептеу методикасы бар. Соған сәйкес есептер шығарылған бұл бағыттардың. Соған сәйкес
емес, бюджеттен субсидия төленіп жатыр. Соның есесінен бұл бағытта тұрақты жүріп жатыр. Қазір жалпы осы 6 бағытқа 80 миллион. Шымкент қаласының әкімі Ғабидол Абдырахымовтың айтуынша, шаһарға көктем айларында мыңға жуық автобус алынады екен. Оның тең жартысы қаланың шеткі аймақтарына бағытталмақ. Ақтасты алатын болсақ, бұрынғы қаланың территориясынан 20 километрдей алшақтықта жатыр. Бірақ бірнеше рет бұрынғы жылдары осы тұрғындардың көтерілген болатын тұрақты қоғамдық көлік бағытын жүргізу. Сол енді қазір мәслихаттың шешімімен бекітілген бағыттар бар. Соның бірі осы 147 асы осы Ақтасқа келіп жатыр. Оның 147-ші бағыт жаңағы Ақжар шағын ауданына тұрақты қатынап жатыр. Шымкент қаласы мегаполис атағын алғаннан бері қоғамдық көліктер де жаңартылды. Қалаға кірген аймақтардың барлығына әлеуметтік бағытта жаңа автобустар жүргізіліп жатыр. Алда көктем айында Абай, Еңбекші, Қаратау аудандарының шеткі аймақтарына әлеуметтік табосындай автобустар қатынайтын болмақ. Біздегі жетіспей жатқан мәселе жол мәселесі еді, автобус мәселесі еді. Шүкір, кем-кетігі жамалып жатыр, халыққа автобус толық қамтамасыз етіліп жатыр, 6-7 рейс, 7-8 рейс жүріп жатыр, үлкен автобустар барлығыда. Тағы кем-кетігі болса түгелденер, қазірше өте жақсы. Ұлдархан Олиханқызы, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы. Бүгінгі әртестерінің әзірлеген ақпараттар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше ел аман жұрт тыныш болсын. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.